Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы бизнес бағытталған ақпараттық технологиялар. IT инфрақұрылым. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші бизнесте ақпараттық технологияларды дамыту кезеңдерін қарастырамыз. Бұл сұрақта шағын және орта бизнеске қолайлы ақпараттық жүйелер мен технологиялар, CRM жүйесі, колл орталықтар және IT аутсорсинг туралы қарастырамыз. Және екінші қарастыратын негізгі сұрағымыз бизнесте ақпараттық технологияларды қолдану мәселелеріне тоқталамыз. Ақпараттық технологиялар жаңа дәуірдің негізгі көрсеткіші. Жаңғырту бірінші кезекте бизнесті дамыту мәселелеріне қатысты болды. Ақпараттық технологияның жаңа үрдісін ескере кепілген компаниялар өнімді өндіру және өткізу процесін оңтайландыру, капитал айналымы жылдамдығының өсуі түрінде өзіне үлкен пайда алды. Өмірден мысал келтіретін болсақ, Google, Facebook, Яндекс сияқты көптеген миллиардтаған интернет алыптар ақпараттық технологияларға негізделген. Forbes мәліметтері бойынша жалақы есептеу саласында аутсорсингпен айналысатын Unistaff Payroll Solutions компаниясы үшін жалақыны есептеу үдерісі үшін ақпараттық технология шешім өндірістің негізгі құралы болды. Бұл ретте есеп айырысу көрсеткіші біз бір бухгалтерге 30%-ға, ал есеп айырысу жылдамдығы 20-25%-ға өсті. Бизнестегі ақпараттық технологиялардың эволюциясы өзінің тән сапалық ерекшеліктері бар бірнеше кезеңге бөлінеді. Ақпараттық технологияның пайда болуы мен дамуына себепші болатын басты мақсат бизнеспен айналысатын тұлғалардың жеке және корпоративтік мүдделерін қанағаттандыру болып табылады. Ақпараттық технология дамуының қазіргі кезеңі 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарының басында тамырымен кетеді. Сол уақытта ақпараттық технологиялар саласындағы серпіліс деп санауға болады. Ақпараттық жүйенің қарқынды дамуы жергілікті және жаһандық өңірлік жерлердің пайда болуын айтуымызға болады. Қазіргі уақытта бизнесте ақпараттық технологияларды ілгерілетудің басты мақсаты кез келген стратегиялық міндеттерді шешуге, процестерді басқарудың ақпараттық жүйелерін іске асыруға және іскерлік шешім қабылдауды қолдауға мүмкіндік беретін осындай деңгейдегі ақпараттық технологияларды құру. Бизнесте ақпараттық технологияларды пайдалану ақпаратты жаппай және жедел өңдеуге бағытталған. Олар компания басшысына ұтымды шешімдер қабылдауға көмектесуі, оны өзгермелі нарықтың мүмкін болатын күтпеген жағдайларынан қорғауы, бәсекеге қабілетті және ақырында табысқа жету үшін жағдай жасауы тиіс. Шағын және орта бизнес кәсіпорындары ірі холдингтермен салыстырғанда бәсекелестік ортада оң рөл атқаратын бірқатар ерекшеліктерге ие. Оған жеке тоқталатын болсақ, клиенттердің сұрауларына жылдам жауап беру мүмкіндігі. Қысқа кезеңде басқарушылық шешім қабылдау және оны өбірге енгізу мүмкіндігі. Бизнес ортада болған өзгерістерге тез және икемді тұру мүмкіндігі. Ақпараттың ағып кету тәуекеліне жедел реакциясының болуы. Бұл прерогативтер мейрамханалық және қонақ үй бизнесі,
туризм, сервистік қызмет көрсету, сауда, тұрмыстық техника мен құралдарды, тамақ өнімдерін, фармацевтикалық товарларды сататын дүкендер, консалтинг, қаржы және юриспруденция саласындағы қызметтер, және әр түрлі ұсақ өндірістер саласында клиенттерге қызмет көрсетумен айналысатын фирмаларға тән. Ақпараттық технологиялардың шағын және орта бизнеске әсері бір қатар типтік мәселелерді шешуде іске асырылады. Ол қандай тапсырмалар деп қарайтын болсам, бірінші, клиенттермен өзара қарым-қатынас деңгейін үздіксіз жетілдіру қажеттілігі. Яғни, клиенттік базаны өсіру, клиенттермен қарым-қатынаста стратегиялық басымдық, сату көлемін ұлғайту. Бұл тапсырманы шешу үшін қандай ақпараттық технология қолданады деген сұраққа жауап беретін болсақ, бұл тапсырмада CRM жүйелері, кол орталықтар жұмыс жасайды. Екінші, бизнес үдерістерді үйлестіру және компания құрылымындағы өзара іс-қимыл мүмкіндіктерін арттыру, шығындарды төмендету. Бұл тапсырмаға бизнес процестерді автоматтандыру, яғни логистика, сату, бухгалтерия, қаржы, IT аутсорсинг, IP телефония жатады. Ал бизнесті қорғау тапсырмасына ақпараттық қауіпсіздіктің кешенді жүйелерін енгізу жатады. CRM жүйесі. CRM жүйесі клиенттермен контактілерді есепке алу және талдау үшін жағдай жасайды. Клиенттермен өзара іс-қимыл тұрақты және ұзақ сипатқа ие. Ал тауарлар мен қызметтер тізбесі өте әртүрлі. CRM жүйелер сатылымдарды бақылау, қызмет көрсетудегі клиенттердің құрылымын есепке алу үшін қосымша мүмкіндіктер жасайды. Басқару шешімдерін қабылдау үшін жасалған мәмілелерді одан әрі талдауға көмектеседі. CRM жүйесін қолдану компания қызметкерлерінің еңбек ұйымдастырылуы мен қызметінің тиімділігін түбегейлі өзгерте алады. Сондықтан оларды нақты компанияға енгізуге кірісе отырып, ең жоғары нәтиже алу үшін ақпараттық жүйе алдына қойылатын міндеттерді алдын ала тұжырымдау қажет. Қажет болған жағдайда ол үшін бейінді маман консультанттарды тартуға болады. CRM жүйе әсіресе көптеген клиенттермен жұмыс істейтін фирмаларға қажет. Ол кезде бірнеше рет байланысу қажет, және тауарлар мен қызметтердің көп бейінді спектрі бар. Кол орталық. Кол орталықтар, яғни шақыруларды өңдеу орталықтары. Бизнес саласындағы ақпараттық технологиялар сегменттерінің бірі. Бірыңғай кол орталықтың артықшылығы – тегін байланыс, анықтамалық консультациялық көмек, дәрігер қабылдауына жазылу, емханаға тіркелу жөнінде ақпарат, шағымдар мен өтініштерді қабылдау, дәрі-дәрмек жөнінде ақпарат. Яғни осы жерде және қазір қағидасы бойынша тұрғындар мәселелерін шешу. Қосымша кол орталықтар бірқатар маңызды қызметтерді атқара алады. Жарнамалық акцияларға қатысу, телефон арқылы сатуға қатысу, анықтамалық ақпаратты орталықтандырылған ұсыну, ыстық желіні ұйымдастыру мүмкіндігі. Хабарландыру қызметінің рөлін орындау, яғни кредитті өтеудің жақындап келе жатқан мерзімі туралы, сақтандыру жарнасын төлеу қажеттілігі туралы, кепілдік мерзімінің аяқталуы туралы және тағы басқаларды еске салу. Кол орталық тұтастай алғанда компания жұмысының тиімділігін едәуір арттыру үшін оның, яғни фирманың барлық құрылымы мен сату сектормен, кепілдік және сервистік қамтамасыз ету қызметімен және тағы басқалармен өзара байланысын ұйымдастыру қажет. Жалпы Ақтөбе облысының бірыңғай
кол орталығы, ол ресми түрде мынадай телефонмен хабарласуға болады, қол жетімді және тегін. IT аутсорсинг. IT аутсорсинг бұл компанияның компьютерлік инфрақұрылымын басқару бойынша функцияларды беру. Бұл IT аутсорсингке нелер жатады? Бұлтты технологиялар, әлемнің кез келген нүктесінен жұмыс жасау. ADNS, яғни жүйесін сүйемелдеу. ATS IP телефондарға қызмет көрсету, бейне бақылау. Жөндеу, жабдықтарды жеткізу және бағдарламалық қамтамасыз етулер. Компьютерлер мен серверлерге техникалық қызмет көрсету. Ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету жатады екен. Бизнесте ақпараттық технологияларды қолдану тармағының бірі әлемнің кез келген географиялық нүктесіндегі қазіргі заманға үздіксіз байланыс. Жағдайды бақылауда ұстау және негізгі бақылау мәселелерін жедел шешу мүмкіндігі кез келген басшы үшін өте құнды сапа. Қала, аймақ, ел, әлем шегінде қызметкерлердің орын ауыстыруына ешқандай кедергі жоқ. Оған қазір кеңінен қолданатын офистік телефонияны, сымсыз және ұтқыр байланысты біріктіру жөніндегі жаңа технологияларды, DAC немесе Wi-Fi стандарты бойынша сымсыз байланыс арналарын ұйымдастыруды, және оларды интернет хаттама бойынша корпоративтік телефон желісіне біріктіруді қамтамасыз ететін жүйелерді қосу қажет. IP телефония шағын және орта бизнес компаниялар үшін олардың филиалдық желілерімен және аумақтық таратылған ұйымдармен өзара іс-қимылда сенімді байланыс мәселелерін тез және сенімді шешеді. Avaya IP Office, Alcatel Omni PCX және тағы басқалары сияқты әлемдік брендтер кәсіпорындарда осы коммуникацияларды енгізу үшін аппараттық платформаларды ілгерілетуді белсенді жақтайды. Бақылау сұрақтары. Бизнесте ақпараттық технологияларды дамыту кезеңдерін атаңыз. Шағын және орта бизнеске қолайлы ақпараттық жүйелер мен технологиялар. CRM жүйесінің қызметі не? Кол орталықты қолданудың артықшылықтары қандай? IT аутсорсинг артықшылықтары. Назарларыңызға рахмет.